Америкалық Грета Эванс ағылшын Гилшар отбасында бірнеше ай бала күтуші болып жұмысқа кіреді. Ол өткен өмірден құтылғысы келеді, сондықтан ол алыс жерде жұмыс жасауға қуанышты. Үйге келгенде отбасы үйде болмағасын, жүргізуші үй иесінің атынан қонақ бөлмесінде күтуін сұрайды. Грета үлкен үйді аралай бастайды. Екінші қабатта күтуші Гилшар отбасының жеке азық-түлік жеткізушісі болып жұмыс істейтін жергілікті дүкен иесі Малькольмді кездестіреді. Ер адам танысуды және онымен ас үйде тамақ әзірлеуді ұсынады. Қыз жеткізушіден үй иелері туралы сұрайды. Ер адам отбасының жақсы екенін айтады, бірақ Малькольм отбасының ұлы Брамс туралы айтуға батылы бармайды. Өйткені Грета көп ұзамай бәрін өзі түсінеді. Әңгімені үйге оралған Гилшар ханым үзеді. Ол Грета Брамс өзінің жаңа күтушісімен танысуға өте қуанышты болатынын айтады. Өйткені бала өмірінде американдықтарды көрмегенін айтады. Грета отбасының әкесі мен Брамсты кездестіреді. Бала кәдімгі қуыршақ болып шығады, сондықтан Эванс күлуді тоқтата алмайды. Малькольм араласпағанша қыз елі зайыптылар әзілдеп тұр деп ойлайды. Ер адам қуыршақпен амандасып, Грета оның күлкісі ерлі зайыптыларды ренжітетінін көзбен түсіндіреді. Күтушінің Брамспен танысудан басқа амалы жоқ. Мисс Гилшар күтушіге күн тәртібін көрсетіп, оған қалай дұрыс ұстау керектігін үйрете бастайды. Грета Брамсты қалай оятуды, киімін ауыстыруды, оған күніне 3 сағат поэзияны қалай оқуды және оның сүйікті музыкасын дыбысын қосуды білуі керек. Отбасы барлық жерде тәртіпті өте жоғары бағалайды және күтушіден үйде болғанша оны сақтауды талап етеді. Кешке ата-аналар Брамстың бөлмесінде дұға оқиды. Грета мұны байқайды. Елі зайыптылар оған Брамстың оны таңдағанын және оның жаңа күтуші болғанына қарсы емес екенін айтады. Грета бөлмесіне оралып, әпкесі Сэндиге қоңырау шалады. Эванс оған не болып жатқанын таң қалғанын мойындайды. Үйдің терезелері жабылған, ұялы байланыс қызметі нашар және Wi-Fi да жоқ. Бойжеткенге ол қарттарды пайдаланып, жалған жұмыстың ақысын алатындай болып көрінеді. Әпкесі қызды қолдап, олардың қуыршаққа күтім жасаған үшін төлейтінін айтады. Сондықтан Грета кінәлі бола алмайтынын түсіндіріп айтады. Оның үстіне бұл жұмыстан кейін бойжеткен өмірін өзгерте алады. Сэнди Гретаның бұрынғы күйеуі Коул оған үнемі қоңырау шалып, бұрынғы әйелінің қайда екенін білуге тырысатынын айтады. Грета одан қашып кеткеніне байланысты ер адам Сэндиге тыныш өмір сүруге мүмкіндік бермейтінін айтады. Таңертең Грета Гилшар ханым бөлмеде жасаған тәртіпсіздікке байланысты Брамсқа ашуланғанын байқайды. Содан кейін ол отбасының әкесімен сөйлеседі. Ер адам Грета Брамспен кездескен кезде ұстануға болатын ережелер мен нұсқаулар тізімін қалдырады. Ол баланың өз еркімен кеткенін айтады. Сондықтан тізім қуыршақпен айналысу үшін өте маңызды екенін айтады. Брамстың ата-анасы Гретадан баласына мейірімді болуды сұрайды. Содан кейін ол оған мейірімді болады дейді. Гилшар ханым Брамсты қыздың қолына беріп, күтпеген жерден Гретаға қатты өкінетінін құлағына сыбырлайды. Ерлі зайыптылар күтуші мен Брамсты жалғыз қалдырып кетіп қалады. Қыз бала қуыршақтан қатты қорқатындықтан ең алдымен қуыршақты орындыққа отырғызып, көрпемен жауып тастайды. Грета өзіне түскі ас дайындап, шарап ішіп, Брамсқа қамқорлық жасаудың мағынасын көрмей ұйықтап қалады. Кешке оянған Эванс қуыршақты жапқан көрпенің құлап кеткенін байқайды. Ол қуыршақты ұстап алып, бөлмесіндегі орындыққа лақтырып жібереді де төсек бөлмесіне барады. Ал кенеттен баланың жылағанын ести бастайды. Қыз дыбыс көзін іздеп үйді аралай бастайды. Кенеттен Грета картинаға қарап тұрып қалады. Суреттен қол шығып Гретаны мойнынан ұстайды. Сол кезде қыз шошып оянады. Ол Брамстың бөлмесіне қайтып барады да қуыршақтың бетінен жасты байқайды. Мұқият қараған Грета бұл жаңбырдың салдары екенін түсінеді. Ол өзінің есінен адасып бара жатырмын деп ойлайды. Кешке күтушіге телефон звондайды. Қыз тек біреудің тынысын естіп бейтаныс адамды өзінің бұрынғы күйеуі ретінде қабылдайды. Бірақ ол бұған толық сенімді емес еді. Келесі күні Малькольм үйге азық-түлікпен және Гретаның жалақысымен оралады. Қыз жігіттен Брамс пен қуыршақ туралы көбірек білуге тырысады.
Оның айтуынша отбасының нағыз ұлы осыдан 20 жыл бұрын туған күнінде өрттен қаза тапты. Біраз уақыттан кейін ата-анасы өздеріне қуыршақ алып алады. Осылайша ерлі-зайыптылар қайғыны басқысы келген. Қайғылы тарихы бар үлкен үйде қыздың жалғыз қалуы оңай емес екенін түсінген Малькольм Греттаны кешке демалуға шақырады. Гретта әпкесімен сөйлесіп отырып өзіне көйлек таңдайды. Содан кейін өзін қалыпқа келтіру үшін душқа барады. Бұрын қыз қалдырған көйлек пен цепочкасы кенеттен жоғалып кетеді, ал шашының бір бөлігі кесіледі. Заттарды іздеу Греттаны дәлізге алып келеді. Онда чердаққа баспалдақ түсіріліп тұрды. Қыз мұның бәрін жеткізушінің қалжыңы деп түсініп көтерілуді шешеді. Ол жоғарыға көтерілген бойда шатыр өздігінен жабылады. Гретта шошып кетеді. Осы кезде қызды алып кетуге Малькольм келеді. Ол жігітке шатырда қамалып қалғанын бар даусымен айтқысы келеді. Бірақ ол ештеңе естімей кетіп қалады. Паникада Гретта артына бұрылғанда бір адамның сұлбасын байқайды. Ол сүрініп талып қалады. Таңертең оянған күтуші өзін қорқытқан сәулеттен қарапайым манекен екенін түсінеді. Шатыр қайта ашылып, Гретта төмен түседі. Қыз үйді тінтеп шығуға шешім қабылдап, Малькольмді шұғыл шақырып алады, бірақ ештеңе таппайды. Ер адам үйде біраз жүреді, бірақ кешке қарай Гретта түнде жалғыз қалуға дайын екенін айтады. Ол әпкесіне қоңырау шалып, бұрынғы күйеуі Коул Греттаның қайда екенін біліп алғанын айтады. Жағымсыз хабардан кейін қызды қорқынышты түстер мазалайды, сондықтан ол ұйықтай алмайды. Ол бөлмеден шығып аяқ киімін табады, ал Брамс бөлмесінде отырған күйде болады. Қуыршақтың жанында бала күтім жасау ережелерінің тізімі болды. Гретта телефонға жүгіріп барады. Сол уақытта оған қуыршақ қоңырау шалады. Ол онымен ойнауды, сонымен қатар тізімде ережелерді сақтауды сұрайды. Содан есіктің сыртында Брамс Гретта таңғы асқа келіп жақсы болуға уәде береді. Ол Брамстың бөлмесіне оралып, Брамстың әкесі қалдырған ережелерді сақтауға келіседі. Бұл кезде ерлі-зайыптылар ұлына хат қалдырып, жағаға шыққан ерлі-зайыптылар қалталарына ауыр тастарды салып, қол ұстасып суға батады. Келесі күні Гретта Брамспен уақыт өткізе бастайды. Бірнеше күннен кейін Малькольм күтушіге келеді. Ол қызды кешке тағы да кездесуге шақырады. Гретта баланы жалғыз қалдырғысы келмей бас тартуды шешеді. Ер адам кетіп қалады. Күтпеген жерден күтуші қуыршақтың ас үйдің басқа бөлігіне қалай ауысқанын байқайды. Ол жеткізушінің мұны көрсін деп қайтып келуін сұрайды. Қыз қуыршақты жерге қояды да еденді сызып, Малькольммен бірге басқа бөлмеге кетеді. Бір кезде олар аяқ дыбыстарын ести бастайды. Ер адам қуыршақты өз орнында таппай таң қалады. Бірақ Брамстың қауіпсіз екенін сенімді емес. Екеуі далаға шығады. Гретта өзінің оқиғасын айтады. Бұрынғы күйеуі әйелін ұрып жібергенде қыз жүкті болған. Осының салдарынан бала зардап шегіп, дәрігерлер оған ешқандай көмек көрсете алмаған. Түнде екеуі сүйісіп жатқанда Брамс музыканы қосып оларға кедергі жасады. Осыдан кейін ер адам ескі әңгімені айтады. Брамс тірі кезінде оған қаладан онымен ойнауға бір қыз келетін еді. Кенеттен қыз жоғалып кетіп, оның денесі біраз уақыттан кейін орманында табылады. Барлығы қызды өлтірілгеніне көрсетті, және полиция Брамсты күдіктенеді. Олар допрос алуды жөн көрді, бірақ дәл сол кезде өрт шығып, соның салдарынан бала қайтыс болады. Малькольм қуыршақтағы рух қауіпті болуы мүмкін екенін түсіндіруге тырысады, бірақ Гретта Брамстың оны ренжітпейтініне сенімді екенін айтады. Келесі күні қыз үйінде бұрынғы күйеуі Коулды көреді. Олар бірге кешкі ас ішеді. Ер адам Греттаны оның өзгергеніне, тіпті оған үйіне билет сатып алғанын айтады. Содан Малькольм келеді. Ол қызды оңаша сөйлесуін сұрайды. Ер адам көргеніне таң қалып, олардың қарым-қатынасын біліп, оның үйде болуына қарсы екенін айтады. Гретта Коулдан құтылу жоспары бар екенін айтады. Ал Малькольм көлікте үйдің жанында тұруды шешеді. Коул диванға жайғасады да ұйықтап қалады. Гретта Брамстың қасына жатады. Түнде Коул қан тамшысынан оянады. Ол қабырғадан үйден кетуін өтінген жазуды тауып алады да, ол Гретта жазғанына күдіктеніп қызды шақырады. Ол қызға шабуыл жасайды, бірақ Малькольм көп ұзамай араласады.
Коль қуыршақты Греттадан алып, ашуланып оны сындырып тастайды. Осыдан кейін үй ішінде оғаш дыбыстар естіле бастады. Коль айнаға жақындап тыңдай бастайды. Сол кезде айна сынады. Кол құлап, қабырғадан фарфор маска киген ересек адам қабырғадан шығып келе бастайды. Малькольм бұл нағыз тірі Брамс екенін түсінеді. Бұл Колға шабуыл жасап, оны қуыршақтың сынығымен өлтіреді. Брамс Греттаны ұстап алады. Бірақ Малькольм оған артынан шабуыл жасап, екеуі қашып екінші қабатта бөлмеде кілттеніп алады. Онда олар Брамстың жасырын жүретін жерді тауып алады. Екеуі Брамс осы уақыт бойы өмір сүрген құпия бөлмеге тап болады. Онда қыз өзінің көйлегі киілген қуыршақты және Брамстың ата-анасының қоштасу хатын тауып алады. Малькольм шығатын жаңа жолды табады, бірақ Брамс оған шабуыл жасайды. Гретта тоқтауды өтінді, ал Брамс оған қарай жорғалай бастайды. Қыз көшеге қашып кетеді, бірақ жігіт үйге оралмаса, жолдасын өлтіремін деп уәде бергендіктен қайтып оралуды шешеді. Қыз ережелері бар тізімді есіне түсіріп, Брамстың ұйықтайтын уақыты келгенін түсінеді. Ол оған төсекке оралуды қатаң түрде бұйырып төсекке жатқызуға бірге бара жатады. Ол мойынсұна бастайды. Гретта жігітті төсекке жатқызады. Ол ұйықтар алдында оны сүюді өтінеді. Гретта жаман мінез қылығы үшін жаза ретінде одан бас тартады. Бірақ жігіт тағы да сүюді сұрайды. Қыз келіседі. Брамс Греттаны мықтап ұстай бастайды, ал қыз болса отвертканы оның ішіне тығады. Жігіт оны итеріп тұншықтыра бастайды. Қыз отвертканы басып, оған қысым жасайды. Нәтижесінде Брамс құлап қалады. Маска сәл сынған, бұл Греттаға күйіп қалған бетін көруге мүмкіндік берді. Қыз жараланған Малькольмге оралады. Содан кейін олар Гилшир отбасының үйіне кетіп қалады. Біраз уақыттан кейін аман қалған Брамс қуыршағын қалпына келтіріп жатады. Осымен фильм аяқталады.